Бүгін Алматы әкімшілік соты қоғам белсендісі Ермек Нарымбаевқа 50 айлықтық есептік көрсеткіш, яғни 86 000 теңге көлемінде айыппұл салды. 30 қыркүйекте Ресей тарапынан Байқоңыр ғарыш айлағынан ұшырылған зымыранға наразылық танытып, Біріккен ұлттар ұйымының Алматыдағы кеңсесіне хат тапсыру акциясын сырттай тамашалаған үшін. Қазан айының алғашқы күні басталған сотысын судья түрлі себептермен екінші күнге қалдырды. Осы жылдың жазында рұқсат етілмеген митингке қатысқан үшін 10 тәулікке қамалып шыққан Ермек Нарымбаев бұл жолда уақытша абақтыға жабылуды болжап керек жарағын ала келіпті. Ал істі қарау кезінде акцияға қатысқандар Ермек Нарымбаевтың жиын соңына таман келіп сырттай тамашалап қана кеткеніне куәлік берді. Айыптау құжатында сотталушыны қолына плакат көтеріп акцияда белсенділік танытты деп куәлік бергендер неге екені түсініксіз сот отырысына қатыспады. Заң бойынша істе куәлер я көзілдірік киген қызыл түсті жиделегі деп мені суреттеп тұрып көргендерін айту керек еді. Барлығы да Нарымбаев сол жерде болды, қатысты дегені мені танитын кісіше. Қоғам белсенділерінің 30 қыркүйек күні өткізген наразылық акциясы бойынша Мұхтар Тайжан да жауапқа тартылуда. Алайда ол соттың бірінші отырысында істі мемлекеттік тілде қарауды талап етті. Сол себепті істі қарау кейінге шегерілді. Саясаткер Әміржан Қосанов Байқоңырдың жұмысын тоқтатуды, қалайтын азаматтарды жауапқа тартуда саяси астар жатыр деп түсінеді. Меніңше бұл жерде үлкен бір саяси, керек десеңіз, геосаяси астар жатыр. Біз ойлануымыз керек мұны. Біздің билігіміз кімнің сойын соғып жатыр? Өзінің әділеттікті қажет еткен азаматтарының сойылы ма, әлде көрші мемлекеттің басшылығын сойылы ма? Назарбаев кеттеген ұран үшін 4 жыл бас бостандығынан айрылып, былтыр ғана абақтыдан шыққан Ермек Нарымбаев өзіне таққан айыппұлды төлемеймін дейді. Апелляциялық шағым түсіретінін айтады. Ол осыған дейін 5 әкімшілік соттардың айыппұлын төлемей келіпті. Ал оның жақтастары болса, бұл жолы қаржы жинап көмектесеміз деп отыр.